әлемдік дағдарыс кезінде мерзімінен бұрын парламент мәжілісінің сайлауын өткізу орынды бастама. Себебі жаһандық сын-қатерлер кезінде уақыт күттірмейтін 5 институционалдық реформаны жаңаша көзқараспен іске асыруымыз қажет. Әлеуметтік әріптестік орталығы қоғамдық қорының басшысы Әлібек Байнешев осындай пікірде. Айтуынша, қазіргі жағдайда мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауын бірге өткізу қаражатты үнемдеуге ықпал етеді. Кешегі бастама, дұрыс оңды бастама, және осынау бастамаларды тездетіп, бүгінгі күні бір адыммен жүзеге асырып, сайлауды өткізіп, әрі қарай еліміздің алға дамуына, еліміздің алға басуына біз жаңағыдай осынау бастамалар дұрыс септігін тигізеді деп ойлаймын. Бұл сайлауды тездетіп өткізіп, алға қарай жаңағы жоспарларымызды, елбасының ұлт жоспары бар, институционалдық реформалар бар, соларды орындауға тездетіп кірісуіміз қажет.